Универсиада тақырыбына ауысайық. Әлемнің 1 миллиард көрермен тамашалап отырған халықаралық шараны хабар арнасы да тікелей эфирде көрсетуде. Дүбірлі доданың басқасында арнамыздың тілшілері жұмыс істеп жүр. Қазір әріптесім Ұлан Нарымбек халық аренадан бізбен тікелей байланысқа шығуға әзір. Ұлан, қайырлы кеш. Өзің тұрған аренада бүгін күні бойы хоккейдің көрігі қызды ғой, солай ғой? Ұлан? Рахмет, Ғани, қайырлы кеш, құрметті көрермендер. ақш пен Канада арасындағы ойын міне жаңа ғана басталды. Есеп әлі ашылған жоқ. Бүгін халық аренада жалпы тартысты жарыс болғалы тұр. Бұл Б тобындағы екінші ойын. Бұған дейін Словакия командасы ұлыбританиялық студенттерді 9-0 есебімен ұтқан болатын. Жалпы ақш пен Канадада хоккейдің жақсы дамығаны баршаңызға аян. Сондықтан бүгін халық аренаға жиналған көрермендер екі командадан да тек тартысты ойын күтеді. Статистикаға жүгінетін болсақ, универсиада тарихында канадалық студенттер осы турнирді 4 рет ұтып алған екен, ал америкалық команда 1 рет қола медальға қол жеткізген екен. Дегенмен бүгінгі ойында фаворитті бірден айту қиын. Оның үстіне көршілес екі елдің студенттері бір-бірінің қыр-сырын жақсы біледі. Сондықтан қай команда жеңсе де есеп айырмашылығы айтарлықтай үлкен болады деп ойламаймыз. ақш пен Канада арасындағы бәсекені хабар телеарнасы түнгі сағат 11-де жазбаша нұсқада көрсетеді. Ғани, спорттың осы түрі өзіңе де ұнайтынын және екі балаңның хоккейге қатысатынын білеміз. Сендер қай командаға жанкүйерсіңдер? Ұлан, әрине біз отбасымызбен Қазақстан хоккейшілеріне жанкүйерміз. Жақсы, ендеше қазір сағат 8-де Балуан Шолақ атындағы спорт кешенінде Қазақстанның қыздар құрамасы қытайлық студенттермен кездесу өткізеді. Ал ертең кешкі сағат 7:30-да біз тұрған осы халық аренада еліміздің хоккейші жігіттері Швеция командасына қарсы ойнайтын болады. Ол ойынды хабар телеарнасы тікелей эфирде көрсететін болады. Ғани, әзірге мендегі бар ақпарат осы, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Ұлан. Спортшыларымыздан тек қана жеңіс күтеміз. Бізбен Алматыдағы халық аренадан тікелей қосылған әріптесім Ұлан Нарымбек болатын.